Басында ісік өте үлкен болды. Первый симптом ол қан кетеді. Кіші дәретпен қан кетеді. Дәретпен қан кетті. Экология болу мүмкін, радиация болу мүмкін. Экология мен бүгін Маңғыстаудың экологиясы бар. Бұл жақсы емес қой бұлай. Жұмыста краска солармен жұмыс істейтін адамдар көп ауырады. Тұқым да болу мүмкін. Тұқым қуалайды дегеніңізге мен сенемін. Менің әкемде рак жұлудык болған. Әйел адамдар еркек адамдарға қарағанда көп ауырады. Өте қиын болды. Негізі еске алғым да келмейді. Алдыру керек деп айтты баланы. Ауырмаса да тексерілу керек. Өте қиын екен. Балаң мен өз өмірін арасында таңдау. Мына адамдардың бәріне айтайын дегенім, ертерек заранее көріну керек екен, болмайды екен. Бұл Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институты. Дәл осы ғимараттың ішінде қатерлі ісікке шалдыққан қаншама жан аты жаман аурумен арпалысып жатыр. Соңғы статистикаға сүйенсек, біздің елде жыл сайын 39 мыңға жуық тұрғын қатерлі ісікке шалдығады. 14 мыңнан астам адам қайтыс болады. Ал 200 мыңнан астам халық онкологиялық есепте тұр. Сондай-ақ Қазақстанда өлім-жітім көрсеткішінде осы дерттен болатын өлім-жітім 3-ші орында екен. Аталған ауруға көбінесе дұрыс тамақтанбағандар, салауатты өмір салтын ұстанбайтындар шалдығады. Сонымен қатар экология болуы мүмкін, радиация болуы мүмкін. Жұмыста краска солармен жұмыс істейтін адамдар көп ауырады. Радиационный полигонда тұрайтын адамдар көп ауырады. Уран добывать ететін жерлерде тұрайтын адамдар көп ауырады. Потом наследство тұқымда болуы мүмкін. Иә, тұқым қуалаушылық демекші осыдан 6 ай бұрын онкологиялық институтқа Шымкент шаһарынан келген Бауыржан есімді мына науқастың әуелі бүйрегі ауырған, кейін қуығында қос ісік бар анықталған. 59 жастағы ер адамға 2022 жылдың қазан айында жергілікті дәрігерлер қауіпті ісіктің барын айтқан еді. Алайда бұл кісі елемеген, қазір өкініп отыр. Мына адамдардың бәріне айтайын дегенім, ертерек заранее көріну керек екен, болмайды. Мен сол 10 октябрь күні маған МРТ-да айтып, ай бала, неғып жүрсің, ертерек бар дегенде, октябрь, ноябрь, декабрь, январға да келдім ғой мен, 4 ай өткізіп. Сөйтсем, опығым уже вообще үлкейіп кетті. Даже лазерға да не стоит болған. Сөйтіп, бұлар мені операция қылды. Сола, сондай болып тұр. Бір өкініш бар, е? Бір өкініш сол енді, өзімнен болды, мойындаймын. Сол замат келуім керек еді, октябрьдің ішінде келдім. 4 ай өткізіп келдім, ол да оңай емес. Енді мен шынын айтсам бар ғой, бұл енді суықтан да болатын шығар, бірақ мен суыққа өте жақсы едім. Ол анау сенің қысқа жақын бағана октябрь, ноябрь айларында суға түсе беретін, шынын айтқанда. Мен өзім содан деп ойладым, білмеймін енді. Жас кезде шынын айтсам, бұл мен больница көрген адам емеспін. Жас кезімде мен больница қай жақта екен деп едім. Мен түскенім осы қазір. Алпысқа тақаған шақта? Иә, тура осында келдім, мен осындайға душар болдым. Мен жасыратын ешнәрсем жоқ. Тұқым қуалайды дегеніңізге мен сенемін. Неге десеңіз, тұқым қуалағанда бізде болған. Менің әкемде болған, 81-ге келіп қайтыс болған кезде рак жұлудық болған. Кейінгі қарындасым барады, кандидат технический наук, докторский қорғайын деген кезде рактан кетті тоже. Көкіректен кетті. Бізде тұқым қуалау бар. Яғни әкеңізде асқазан? Анада көкірек. Қазір тағы бір қарындасым ол да ауырып жатыр, ол да көкіректен болып тұр. Дәрігердің айтуынша, қазіргі таңда ерлердің қуық безіндегі қатерлі ісік қатты өршіп тұр. Аты жаман ауруға орта есеппен 60-65 жастағы еркектер жиі шалдығады екен. Если қуықты алса, қуықты заболеваниесін, қуықты қатерлі ісігін, первый симптом ол қан кетеді. Кіші дәретпен қан кетеді, сол үшін ол сразу білінеді. Қуық 80% бірінші стадияда выявляется, потому что ол қан кетті ме, сразу пациент қорқады, барып УЗИ дәрігерге барады. Қуығынан қан кеткен науқастың бірі Маңғыстаудың Жаңаөзен қаласынан келген дәл осы 62 жастағы ер адам. Оған осыдан 5 күн бұрын ота жасалған. Соңғы 30 жылда зауытта жұмыс істеген ол алғашқыда қауіпті дертке мән бермеген. Дәреттен қан кетті, сосын МРТ анализін алдық, содан МРТ КТ-ға түскеннен сосын Ақтауға бордым, Ақтау мен аққа жіберді. Мен 19-да өстіп қан кетті, 19-да. 2019-да? Иә. Сосын Ақтауға барып, Ақтауда емделдім. Содан бері келдім мынаға, осы уақытқа дейін. Кеше және қан кетті, қуықты кіші дәреттен сосын келдім. Осы жаққа жіберді. Экологияны енді білмеймін, Маңғыстаудың экологиясы бас. Жақсы емес қой бұлай. Мына жақтарға қарағанда.
Мен слесар. Заводта газ өндүрөтүн, өзөндө бир завод бар. Содан көчүп 93'te неге келдим? Түркмөнстандан Маңгыстауга. Содан мен ошо газ өндүрөтүн заводта келатым. Бизге башка нелерден келгенде башка сыртта мекемени. Мунун ийиси жаман дейт да. Биз газ берип атып иштеп завод дейт го, газ өндүрөт. Эми биз үйрөнүп кеткен чыгарбыз деймби? Энди өзүңдү күтүп жана кайталап атсак кеп дарыгы көрүнү керек бул. Онкологиялык сырқаттанушылар арасында алғашқы орында дәстүрлі түрде сүт безі обыры, өкпе және асқазан қатерлі ісігі тұр. Мұндай сырқатқа әсіресе әйелдер көп шалдығады екен. Әйел адамдар еркек адамдарға қарағанда көп ауырады. Әйелдер бүйрекпен келеді, мочеточникпен келеді, қуықпен келеді. Бүйрек таза, бүйрек онша білінбейді. Ауру бермейді. Ол иногда беру мүмкін, как почечная колика дейді ғой. Тас кезін құм секілді, ол аурусыны береп, сол кезде тексеріледі. УЗИ тексеріледі, УЗИ де могут параллельно көруге, что там ісік бар. Онкологтың айтуынша қатерлі ісік жасталғамайды. Мәселен, 26 жастағы мына жап-жас келіншек алғашқы жүктіліктің 20-шы аптасында аты жаман аурудың құрығына іліккенін айтады. Бұл әйелдің бүйрегі сыр беріпті. 20 аптасында общий анализ матчамда белок больше показаниясы больше болып тұрды. Сол кезде гинекологым чисто случайно почкаңызды тексеріп келіңізші УЗИ-ға жіберген. Сол кезде УЗИ-дан білдік. Енді басында алдыру керек деп айтты баланы, бірақ мен келіспедім. Содан кейін аман-есен босандым бір ай бұрын. Өте қиын болды. Жан жақтан өзім енді областьтан болғаннан кейін поликлиникадан да кішкене врачтардан болмайды, өз денсаулығыңызды ойлаңыз, бала әлі болады дегендей, баланы алдыру керек деген нелер болды. Өте қиын болды, иә, өте қиын болды. Қорқыныш болды өз денсаулығыма, потом ары қарай бала болады болмайды ол да ойландым. Стресс, барлық жағдай болды, өте қиын болды, негізі еске алғым да келмейді. Басында ісік өте үлкен болды, өйткені почти үлкен кезінде байқалады, неттік енді обнаружили үлкен кезінде. Өсіп кеткен, я, ол енді ешқандай ауру сезім ештеңе болмағандықтан мен білген жоқпын. Почканда тексермегенмін, қарамап, қада нетіп тексерілмегенмін. Сол себепті үлкен болды да, почканы алып тастауымыз да мүмкін деген айтқан еді Хусан Талипович, бірақ алып қалды почкамда аман-есен, ісікті алып тастады, бүйрегім орында қалды. Мүмкін жұмыс ауыр болдыған шығар, суткамен істейтінмін. Негізі, я қыз балаларға айтатыным, өз денсаулықтарын қадағалап, тексеруден өтіп тұрсын, өте абай болсын, өйткені болашақ ана. Дегенмен де өте қиын екен балаң мен өз өмірінің арасында таңдау. Ал аты жаман аурудың алдын алудың жолы қандай? Қатерлі дертке шалдықпас үшін қайтпек керек? Онколог маман ашығын айтты. Ауырмау үшін, алдын алу үшін питанияға қарау керек, образ жизніне қарау керек. Потом жылына бір рет 30 жастан бастап жылына бір рет дәрігерге, узкий дәрігерге бару керек обязательно. Каждый еркек и әйелдер 5 жылда бір рет урологқа көріну керек. Бүйректі көрсету керек, қуықты көрсету, ауырмаса да. Күту керек жоқ ауырғанды. Ауырмаса да бір барып көріну керек. Тексерілу керек, УЗИ деген ультразвуковое исследование өту керек, компьютерный томография өту керек, МРТ өту керек. И мамандарға бару керек. Естеріңізге сала кетсек, әлемде жыл сайын 4-ші ақпанда халықаралық қатерлі ісікке қарсы одақтың бастамасымен дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні атап өтіледі. Мақсаты халықты онкологиялық аурулардың алдын алу және ерте анықтау туралы ақпаратпен қамтамасыз ету, өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауды қалыптастыру және қолжетімді скринингтік тексерулер туралы хабардар қылу.